You play with them balls like it's FIFA. Hit or miss, I guess they never miss, huh? You gotta. Не болды? Кіл. Бір жағы ұшып кеткен ба? О! Ой, мынау не? Мында сиреноголовый ғой. Ойбай, масқара. Мынау. Мәссаған. Бүгінгі видеоның қандай болатынын білдім. Біз бүгін сиреноголовыйды іздейтін боламыз. Ей, достар, ассалаумағалейкум, сіздермен тағы да мен, Армашка Бро. Алдыңғы видеоны көрген болсаңыздар, міне екінші видео. Менің каналыма қош келдіңіздер. Видеоны бастамас бұрын подписаться кнопкасын басамыз, лайк басамыз және де комментарий жазамыз. Иә, бүгінгі видеода біздер сиреноголовыйды іздейтін боламыз, достар. Өте қызықты. Иә, достар, мен қазір біз сиреноголовыйды табу үшін, достар, біз ол жайлы ақпарат алуымыз керек. Бізге және ұшып келген кілт бар. Хм. Так, сиреноголовый. Түсінікті. Достар, біздер сиреноголовыйды жалпы осы біздің қаламызда жүр дейді. Өтірік шығар деп ойлаймын енді. Достар, сендер көріп тұрсыңдар ма, әне? Достар, көрдіңдер ма? Достар, сиреноголовыйдың ең сіздерге бір ақпарат айтайын, ол адамға да, ештеңеге де ұқсамайды. Басында екі, а, мен дауысын естіп жатырмын. Оның дауысы өте қатты, достар, не істесе болады? Бізді тауып алады, бізге таба алмайтын жерге баруымыз керек. Достар, ендеше бізбен бірге болыңдар, лайк басып, комментарий. Достар, біздер сиреноголовыйдан қашу үшін түнімен осындай бір жер тауып алдым, қашып келген жерімді де білмеймін. Аңызға сүйенетін болсақ, негізі сиреноголовыйға көп адамдарды қайда екенін біледі, бірақ осындай заброшкаларға кіре алмайды ол. Сондықтан да, достар, енді білмейміз, қайда кіріп кеткенін де білмеймін. Біз түнімен осы жерде отырдық, телефон камерасын, тіпті камера мен телефонды да ұстай алмадық, себебі ол дыбыс береді, дыбыс берген кезде сиреноголовый бізді тауып алу керек болатын. Ал біз осы жерден шықпай отырдық, достар. Енді таң атқан секілді, достар. Кешеден бері осы жерде отырдық. Ендеше, достар, біз кеттік. Достар, достар, сиреноголовый кетіп бара жатыр. Ол бізді білмейді, бірақ дыбысын естіп қоятын болса, көріп қояды. Достар, сиреноголовыйды біздер әрең қашып құтылдық, достар. Иә, достар, сиреноголовый деген жалпы ол анау біздің дауысымызды ештеңе емес, ол бір тықырды естіп қала ма, бір дауысты естіп қала ма, ол бірден адамды тауып алады екен, достар. Мен қашып құтылдым деген ойдамын. Енді ол сиреноголовыйды біздер көрмейміз деген ойдамын, себебі ол кетіп қалды. Достар, әне.